Алматыда жаңа сауда павильонының құрылысына ақша салған 200-ден астам саудагер не ақшасыз, не бутиксіз қалатын болдық деп шу шығарды. Айтуларынша, Алтын Орда базарының әкімшілігі ескі дүңгіршіктерді сүріп, павильон тұрғызу үшін әр кәсіпкерді келісім шартқа отыруға мәжбүрлеген. Әрі сол шарт негізінде саудагерлерден ай сайын 1 миллион теңгеден жинап келіпті. Бірақ сауда орталығы сол күйі бой көтермеді дейді ашулы ел. Ал таяуда түрлі уәде беріп, кәсіпкерлерден 1 миллиард 600 миллион алған базар басшылығы ауысып кеткен. Бұл Алтын Орда базарында бой көтеріп жатқан жаңа павильонның салымшылары. Айтуларынша, өткен жылы орталық басшылығы ескі дүңгіршектердің сүрілетінін ескерткен, сондықтан құрылысы басталғалы отырған павильонға салымшы болуды ұсыныпты. Сөйтіп әкімшілік пен саудагерлер ауызша шарт жасасқан, соған сәйкес кәсіпкерлер ай сайын 1 миллион теңге құйып отыруға келіскен, тіпті кейбірі мүлкін, үйін, көлігін сатып бірден 20-22 миллион ақша салған. Саудагерлердің жаңа дүңгіршек иесі боламыз деп миллиондап қаржы құйған павильоны осы. Мұндағы құрылыс жұмыстары көктемде, яғни наурыз айында басталған, ал жұмыс 2024 жылдың 1 қаңтарында аяқталуға тиіс. Бірақ кәсіпкерлер базар басшылығының бұл уәдесіне сенбейді, өйткені мұнда күнделікті тек 3-4 жұмысшы қана құрылыс істеп жүр дейді. Әрі бір ай бұрын базар басшылығы ауысқан соң жағдай тіпті ушығыпты. Себебі жаңа әкімшілік өкілдері 13 тамыз күні құрылыс жұмыстары тоқтатылып, мердігер компания өзгеретінін хабарлаған. Міне осыдан соң саудагерлер келісім шарттарын іздеуге кірісіп, ақыры бұрынғы басшыларынан керекті құжаттарын алған. Шартқа сай ай сайынғы ақы төленбесе өсімпұл жүретінін біліпті. Бұдан бөлек компания құрылыс жұмыстарын бір жақты ұзартып, қажетсе келісім шартты да бұзуға мүмкіндігі бар анықталған. Барлық дау да содан шығып отыр. Заңды түрде бұл кісілер айтады, біз бастықпыз дейді. Альпиев айтады, біз жасап береміз дейді ары қарай. Енді біз ақшаны ол кісіге құйдық, кетіп қалған бастықтарға. Ортада біз ақшаны күйіп қала береміз бе? Ал басы дауға қалған экс-басшылар, біз ешқайда қашқанымыз жоқ деп ақталды. Айтуларынша, бұл павильон құрылысының ақысы толық төленіп қойыпты. Ақша төленген кезде каждыйына чек бергенбіз. Каждыйында чек бар. Ол чек заңды, оның бәрі кассаға құйылған. Мына стройкаға До крыши, до ключа ақшасы төленіп қойды. Ермек Омаров 1 қаңтарға дейін барлық құрылыс жұмыстары аяқталып, аумағы 13500 шаршы метрді құрайтын павильон пайдалануға беріледі деп уәде етті. Нұрболат Жаңабекұлы, Влад Шишко, Информбюро, Алматы.